Ассалаумағалейкум, достар! Сіздерге мен Қазақ. В общем, бізде, достар, ойын болады, онлайнда ойын. Так, в общем, Ера, кірдің ба? Жерден қалай аласың? Ана жерде шөп алайын деп жатыр ма? Достар, мен Мен салам. сіздерге Ераны Ой, 100 аламын да қоямын, аяқтан шықтым. Бірақ мен естімеймін. Өйткені менде наушник, отада наушник. А мен ана мына бетіне ыңғайлы Сосын болып шешуім бір құлағым. Вандаға кірдің ба? Вандаға, Ванда дегенге кірдім да. Е, мен машина алмастырайын деп жатырмын. Мен аштым. Мен машина алмастырамын. Мен машина ауыстырып келдім. Гелик аламын. Ау, пачка сала берші, өйтіп дейді ғой. Сала бер. Пачка. Так, достар, 18, музыкамыз қаяққа кетті? 18, Оқбек дегенмен бөлем келеді. Гелик алып шығамын мен. Сен де гелик аласың ба? Осыны ойнағым келмейді. АМЖ ма? 56. Айтсай. 56, АМЖ аласың ба? 56, 72. 57. Иә, ұсақ адам көзін ауырып жүреді. 57. Біздің көршілердің бәрі осыны сұрап алып кетеді да. 24. Так, Кіресің ба? қазір машинамды алып шығайын. Достар, сіздермен естіп ала ала бір бір. Мен машина берсін. 75. Достар, 89. монтажда дауыс естілмей кешіріңіздер. Өйткені мен наушник шешіп ойнап отырмын қазір. 27. 41. 41. Елу ау деймін, рахат. Үшеу, үшеу, астында біреу тұр. Ең соңында. 33. Так. Білмедім, 33-ін қарау. 33. 4. 31. 31. Так, біз күтеміз. 2. Ал өзім күттім. Баста. 10. 13. Так, сол жерде күтіп, кіретін кезде. 13. Кіретін жерде күтіп жатсың ба? Е, мен өзім карта ашамын новыдан. 77. Мектептің картаның жанындағыларды жұлып жұлып алып атауға. Курва. 82 қасы жоқ бұлар. Мектеп болмайды, бауырым екеуі. 82. Бар болса, әлі де жұламын. 28. Білесің ғой каналдың атын? Каналдың атын білесің ғой? Кіріп ойнай бер. Кіретін жерде күтемін сені. 30. АМЖ болсын. Қанша теңге? Не деп тұрсың жаңа? 310 30 дедім. бір мың ба? Түсірмей қалды ма? Азына шығып кететін бар. Достар, кешіріңіздер. Қазір видео не басталып, аман са в общем, аяқталып қалатын кездер болып жатады. Өйткені ол менде видеолар өте көп. Содан мына видеолар 27. Қарным ашты. түсіріліп жатқанда өшіріліп қалуы мүмкін. Сонда да оны мен Ютубқа салам. Бірақ сіздер оған ренжімеңіздер. Өйткені бұл антивирус болмағандықтан және антивирус мен жақында жазып аламын. Сол үшін жақын шамалы күтсеңіздер болады. Память тазартып, тез тез жасаймыз, в общем. 51 бағана болса шаршап. Екі адам болғанда айтамын. Қазаққа кіресің ғой, білесің ғой каналдың атын. 80. 80. Бұл болды ғой, қой. 55. Е, 20 000 теңге жазасың ба? Айран ғой. 7. А? Айран ғой деймін. Ой, кете онда. Айтып жатырмын ғой. Сыйла ғой, сыйла. 32. В общем, саңғады баратым, сен кіретін жаққа. Неге? 76 сонда. Достар, дауысым жаман естіліп Ау, жатса, 76 кешіріңіз. мен орта болып қалды. Не, мына 76 мына бастап. Салон өсті. Жоқ, жоқ, айта бер, айта беремін. 85. А, кім? 17. 21. Емде жазылмай тұр. Ұлықбек. Жазылмай тұр. Не ол? Қазаққа кірсейші сен. 25. 63. 54. Осырақтан шығып кетті. 78. Немен шықтым? А, дұрыс е? Шықтым. Жоқ, бәрі біреу. Так, достар, осы жерлерден тұрады. Банданышы. Бәрінен шыға алмаймын. Банданы ма? 67. 67. Чит. Бағайла. Барлығын шығарып жатыр ғой шықты. Так, 40 мен бас болдым негізі. достар, егер осы ойын сіздерде болса, банданы теріңіздер. Біздің комнатамызға кіресіздер. Абы, 37. түскім келіп жатыр. 30, 40, 50. 37 мен енді аяқ Сен ба, сен Бар ма жерге? Түкке керек емес. Бар ғой енді. Так, достар, сіздер осы ойынды жазсаңыздар, Айнала берейін. біздің комнатамызға кіріңіздер. Комнатаның аты қандай? Қандай аты? Банда ма? Бағила, мен ұтылмадым ал. Айтып, бұл күн екеуі бізге сенбейді. Бұл да айтып қалса алмай сен. Көзімді ұстап көрсетіп қайдан білейін. Осы кіріп жатырмын мен. Қарап отырмыз Бағила. Давай, мен түсіре салайын да видеоны. Түсіріп жатыр ма? Түріңді көрсетпей ақ қой. Пашка айта бер. Міне кірдім мен. Бандаға. 20 теңге, 10 теңге мына жаққа береміз да. 50 теңге мына жаққа салсын. Так, 38, Міне, шам берсін маған. Екі адам болғанда айтамын. 80, Сау, шам берсін. Мен кірдім. 38, Кірген жоқсың 80, әлі. 68, Осы жерде 67, шығасың по идее. Немесе менің артымнан. Сен кіріп шығып аласың. Айбол. Не ол білмеймін. екінің өзі. Қолымда түсіп тұр. 55 екінің өзі. Мен кіріп шығайын ба, сен ойнай бер. 78, а? Давай онда мен кете беремін. 78, А, мен 83. реклама күте тұр. 50. 64. 33. Қайтып келді. 72. Үстім не болып кетті? 27. Вообще ешкім білмей жатыр. 26. Тек жолдың шетіне шығып тұрайықшы. 30. Ештеңе, ештеңе. Ано, ано. 30, 75. Е, қой. Не деген сөз? Қарап отырсың. 75 дедім, басында ма? 34. Аха, 61. 64, 61. 12. Ой, бар әлі. 39. Так, в общем, осы жерде күтеміз, достар. 13. Телефон соғып қалды сен, по идее, ше. Сәл қоясың ба? Қалай саттың? 44. Менікі ойна. 35. Сенікіне жазылмайды ғой. Әлі жазып алайын ба? Бірдің өзі. Мынау көтінде мындай бар. Тоғыздың өзі. 9. 56. Что шығарып жіберді Wi-Fi-дан. 90. Вот, достар, мына түкке тұрғызып ойын 89. біздің қасымызда, иә. Free Fire нормально 21. ойнады ғой. Қатады ебать. В общем, Сегіздің достар, өзі. келесіде сіздерге комментке жазып кетіңіздер: Free Fire әлде осы ойын, машина немесе Free Fire деп жазып кетіңіздер комментке. Қайсысы көп, Free Fire көп просмотр жинай ма, әлде машина ма? Сол тексереміз. Комментарийға жазыңыздар: Free Fire әлде 85. машина деген ба? 23.